Рудный қаласының тұрғындары алаяқтарға 25 миллион теңгедей ақша аударып жіберген. Өзін банк қызметкерімін деп таныстырған алаяқ хабарласып, олардың атынан белгісіз тұлғалардың несиеге өтініш білдіріп жатқанын, қылмыстың жолын кесу үшін кейбір айла шаралар жасау керектігін ескерткен. Толығырақ келесі сюжетте. Рудный қаласының үш тұрғыны телефон алаяқтарының құрбаны болды. Белгісіз біреулер олардың мойнына бірнеше несие іліп кеткен. Алаяқтар белгілі схема бойынша әрекет еткен. Яғни олар өздерін банк қызметкерлері ретінде таныстырып, аттарынан бәз біреулер несие алғысы келетінін ескерткен. Кейін шын мәнісінде жалған болып табылатын банк қосымшасын жүктеп алып, алаяқтардың жолын кесуге болады деп сендірген. Меня убеждали, что на мне кредитов не... Маған алаяқтардың құрбаны болмау үшін NDX қосымшасын жүктеп алып, ондағы сілтеме арқылы өтуім керектігін айтты. Осыдан кейін олар барлығы ретке келді, мойныңызда несие жоқ деп сендірді. Мен қатты қуандым. Тіпті олардан алаяқтардың саны көп пе деп сұрадым. Олар, я, біз күніне 10-15 адамды құтқарамыз деп жауап берген еді. Бірақ шын мәнінде аңғал тұрғындар керісінше қарызға белшеден батып кетті. Жалған қосымшаның көмегімен алаяқтар телефон ішіндегі ақпараттарға қол жеткізіп, банктерден несие алуға өз беттерінше өтініш берген. Енді ай сайын әйел өзінің бұрынғы және алаяқтар алған несиесі үшін 500 000 теңгеден астам ақша төлеуге мәжбүр. Полиция қызметкерлері болса, қылмыскерлерді табу оңай еместігін және олардың көбіне басқа елдің азаматтары екендігін айтады. Сондай-ақ, пысықайлар алаяқтық схемаларын жиі өзгертіп отырады екен. По инвестициям, то есть енді олар адамдарды инвестиция жасауға шақыратын тәсілді ойлап тауыпты. Қазір Қазмұнайгазға инвестиция жасаңдар деген ақпараттар интернетті шарлап жатыр. Оның бәрі жалған. Әрине, халық білместікпен алаяқтардың арбауына түседі. Халық белсенділерімен сарапшылар онлайн несие беру тақырыбын көптен бері көтеріп келеді. Бірақ әзірге бұл несие түріне заңнамалық деңгейде тыйым салынбаған. Ал соны пайдаланатын қаскөйлердің қатары көбейіп барады. Сол себепті де зұлым алаяқтарға алданбай, сақ жүрудің қағидаларын қаперде ұстаңыздар. Ернұр Изимов, Елена Досова, Александр Грабарев, ТДК Хрекцлер арасы, Қостанай.